Енді осы және өзгеде жаңалықтар толығырақ. Маңғыстау облысында қандаланы улаймын деп екі адамды ажал құштырған 25 жастағы азаматқа қатысты сот басталды. Тергеу мәліметтеріне сәйкес, Алматыдағы компанияның атын жамылған Ғалымжан Жайлаудың ешқандай лицензиясы болмаған. Тіпті күдіктінің көпқабатты үйдегі қандаланы құрту үшін қолданғаны ауыл шаруашылығына арналған улы химикат екен. Алайда өзіне шаң жуытпаған сотталушы барлығын жұмыс берушінің нұсқауымен атқардым деп, тіпті дәрінің де солардың айтуымен базардан сатып алдым деп отыр. Маңғыстаулықтарды есеңгіретіп кеткен қайғылы оқиғаның мән-жайы 5 ай тергеліпті. Сотталушы Ғалымжан Жайлауовқа 29 жастағы Шынарай Сүйіндік пен 2 жасар Фируза Дастанқызының өліміне кінәлі деген айып тағылған. Айта кетейік, сот залындағы күдікті былтыр қараша айында көпқабатты үйдегі қандаланы құрту үшін дезинфекция жұмыстарын жүргізеді. Алайда уытты заттан уланған 7 адам ауруханаға түсіп, екеуі көз жұмады. Ал көз жасын көлеткен марқұмдардың туысқандары әлі өз-өздеріне келе алмай жүр. Менің келінім жеті қабат жердің астында жатыр. Келдім. Білесіңдер ме, түсінесіңдер ме? Ананың, баланың анасы қайтқан қандай болатын, білесіңдер ме? Баланың анасының қандай болатын қайтқанда. Менен балам сұрайды, анашым қайда деп. Анашым қайда деп сұрағанда жүрегім ауырады. Жүрегім ауырады. Бұлар болса маған аузың жап дейді. Тергеу деректеріне сәйкес, күдікті Алматыда орналасқан әлдебір компанияның атын жамылып, ешқандай лицензиясы жұмыс істеген. Оның үстіне ауыл шаруашылығына арналған улы химикат қолданыпты. Мамандар мұндай дәріні үйге мүлде жолатуға болмайтынын айтады. Бірақ өзіне шаң жуытпаған Ғалымжан Жайлауов бар жоғы 5 ай қызмет еткенін алға тартып, жәндіктерді улау шараларын жұмыс берушінің нұсқауымен атқарғанын айтады. Тіпті кінәсі екеніме бұл тартпас дәлелім бар, дейді сотталушы. Обработку проводим, Ғалымжан, по полу, плинтус, об наличке дверей, диванның артын, ішін, астын. Бәрі компаниямен заявка түскені, чектері, және WhatsApp-тан жібергені бәрі бар менде. Бұл жерде оператор Әсел маған заявка отырды. Ол жердің директоры кім? Оның інісі Димаш бар. Базардан сатып ал деді. Сатып алып сізге заявка жіберіп отырды. Істеп отырдым мен. Сотталушыға санитарлық қағидаларды бұзып, екі адамның өліміне әкелу дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалған. Айыбы дәлелденсе, 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ал кінәліні қатаң жазаға тартуды сұраған марқұмдардың туысқандары аймақтағы осы тақылеттес оқиғаларға шенеуніктердің назар аударуын талап етіп отыр. Себебі екі адамның өмірін жалмаған қайғылы жайттан соң Ақтаудағы тағы бір зиянкестерді улау шарасы 6 жастағы баланың өлімімен аяқталған болатын. Мақсат Мәлік, Станислава Куцай, Бейбіт Арғынбаев, КТК, Маңғыстау облысы.